Аяука, ей, аяу, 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 аяу. Ойбай, суды әкеш, әкеш суды. Не істедің? Ғазиз, не істеп қойдың сен? Тұр, тұр, аяу. Сәлем, достар, қайырлы кеш. Бүгін біз өзіміз блог түсіреміз деп шештік. Балалар, не істеп жатырсыңдар? Мен сурет салып жатырмын. Ал мен мен чипсы жеп жатырмын. Дейді балалар. Жарайсыңдар. Ту, Ғазиз, мен чипсыны тауысып қоймашы, мен өзім ақшамды сатып алдым ғой. Е, е, Ғазиз, қой, ұрма, ұрма. Ғазиз, олай жасауға болмайды. Қане, дос болып отырып, екеуің бірге чипсы жейсіңдер, жақсы ма? Балалар, мен ана жаққа барып жұмыстарымды жасай беремін. Иә? Өздері отырып сурет салып. Қандай әдемі суреттер. Вау! Ту, Ғазиз, мен чипсымды жей бермес, тауысып қоясың. Өзім мектепте әрең жеткіздім ақшамды. Кел, мә, сен тауысып кетейік. Ай, ай, аяука, тас қоймадым. Ой, неге тауысып қоясыңдар? Ей, ертең сабақтан алып келесің ғой. Тиісе бермес. Неге дауыс қоясыңдар? А! Ей, мыналар не деп шулап? Не болып кетті? Не болып? Ей! Ей, Аяука! Ей, аяу, аяу. Ғазиз, не істедің? Енді өзі ғой маған сен неге тауысып қоясың, неге тауысып қоясың дей берген. Ойбай, енді тауысып қоясың деп сұраса, енді соны талдырып тастауың керек па, не? Не істедің енді, ана қыз жатыр ғой талып. Бар, тез су алып кел, жүгір. Бар, жүгір, жүгір. Аяука, ей, аяу, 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 аяу. Ойбай, суды әкеш, әкеш суды. Не істедің? Ғазиз, не істеп қойдың сен? Тұр, тұр, аяу. Тұр, тұр, аяу, аяу. Аяука, тұршы, тұршы, жаным, тұршы. Тұр, тұр, тұр. Сендер кімсіңдер? Ей, мынау сендер кімсіңдер деген несі? Кетші бар. Ей, ойбай, Ғазиз, мына сендер кімсіңдер дейді бізге. Сен кімсің? Ей, мен сен мамаң Сандуғашпын. Мен ондай мамам жоқ. Мен мамам аты Кәмшат. Ойбай, Кәмшат деген несі? Кәмшат деген көрші емес па? Кетем. Ей, Аяука, Аяука, мынау Кәмшат деген. Ей, аяу, бері кел, үйге кір, дала деген қараңғы болып кетті. Мен ашып кетті. Мама, Ғазиз, сен де қорқып тұрсың ба? Ғазиз, мынау не істеп кетті? Мынау есінен адасып кетті. Ей, қой, қой, Исмаил, ұрма, ұрма, ұрма. Өзіміз ұрып ұрып есінен тандырып тастағанбыз. Қойсай! Исмаил! Істеме олай. Аяука, аяу, қараш, сен Аяукасың. Сен аяулымсың, сенің шын атың Аяулым. Мен аяулым емеспін. Енді Мен атым Айлара. Айлара? Айлара. Айлара? Айлара. Ей, сен көршінің үйінде Кәмшаттың қызын айтып тұрсың ғой сен. Айлара. Сен Айлара болып кеттің ба енді? Иә. Сен есің ауысып кетті ма? Қой, Азиз, больницаға звондашы. Психтарды алып кететін докторларға звондашы, алып кетсін. Звонда, алып кетсін. Мен қай үйдемін? Көршінің үйіндесің сен, ей, Кәмшаттың қызы. Иә, иә, сен Кәмшаттың қызысың. Кәмшаттың қызысың сен. Атың кім деп еді? Айлара, Кәмшаттың қызысың сен. Қоя ғой, қоя ғой. Аяука, не істесем болады екен? А, мен оны есінен тандыртсам болады. Оны итеріп тастаймын артқа. Ей, Ғазиз, не істедің тағы да? Қазір бәрі есіне түседі. Есіне түседі? Сен қуасың ба, Ғазиз? Ойбай, ей, аяу, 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 аяу. Ой, мына қыз да қайта қайта есінен танып. Тұршы, тұр, тұршы, Аяука. Мен неге жерде жатырмын? Анау мені қайта қайта құлап тастай берді ғой. Сен маған қайта маған чипсы алып бер. Ойбай, мынау чипсиін әлі ұмытпаған ба? Не болды, Аяука, сонша чипсиға бола? Ей, сен Кәмшаттың қызысың ба? Енді кімнің қызы болдың? Мама, қумашы, мен сенің қызымын ғой. Ей, сен менің атым кім? Сандуғаш. Хы, жаңа сен Кәмшаттың қызымын, менің атым Айлара дедің ғой маған. Айлара деген көршінің қызы емес па? Ей, сен жаңа сол Айлара болдың ғой. Сонда есіңе адасаң, Айлара болып кете саласың ба, не сен? Айлара Мә, сен бір көршінің қызы ғой. көзіңше, бір көзің бір көзіңнен анандай жай жұмылып жатыр. Сен әлі анан қара. Достар, байқап тұрсыңдар ма? Анан қара. Анан қара. Мама, сен түнде ұрысып кетпейсің ба? Кетші. Ғазиз, қорқынышты. Ғазиз, неғып сен итердің оны, жынды анау. Түрлі көзі жамылып жұмылып. Ей, мама. Құрсын, ана чипсиға бала қырылмаңдаршы, мен алып беремін ойдан қайтадан. Мені қарсы мен сурет салып отырдым да, онымен чипсымды жібер, ке, ке, жеймізге тасып қоямыз деп. Енді Не істеді ғой? Сен еркелеген ғой, қойшы, құрсын. Ғазиз, кел, апатайыңнан кешірім сұра. Кел, кел, кешірім сұра. Кел, енді татуласыңдар екеуің. Қане, қане, мен көзімше екеуің татуласыңдар. Кел, мирись, мирись, кел. Мирись, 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 только не ирись. Болды, кел. Құшақтас. Кім кінәлі сонымен? Ғазиз, сен де сүйбе. Мен мынау деп ойлаймын кінәлі. Сен екеуің де түсінген жоқсыңдар ма әлі? Сосын сөйлесеміз. Қане, давай, пока деп жіберіңдер достарға, кәне. Ғазиз, Пока, достар. Мен көңіл күйім жоқ кезде. Күшті видео түсіреміз деп едік, достар. Осылай болып қалды енді. Аялка есінен танып қалды. Ғазиз оны ұрды. Осындай енді. Не, мен тұрмын.